Алдағы жылдан бастап республикалық мекемелердегі мәдениет және архив қызметкерлерінің жалақысы 50%, ал аймақтық жерлерде 35%-ға өседі. Тұтастай алғанда осы саланың 34386 қызметкерінің еңбекақысын көтеру жоспарланған. Димаш Құдайберген бұл бар қазақтың бағына туған бала болды. Қазір Димаш есімі дүркіреп тұр. Әлемнің қай жеріне барса да оның әнін тыңдау үшін жиналған халықта қисап болмайды. Миллиард халықты мойындатқан ол жақында ғана ақшта концертін өткізіп абыроймен оралды. Ол концерт Қазақстан арнасының эфирінен 31 желтоқсанда 17:30-да көрсетіледі. Димаштың талантына табынушылар жаппай қазақ тілін үйренуге, қазақша ән айтуға көшті. Саясат өнер жасай алмайды, өнер саясат жасайды деген осы. Ұйыма Бибігүл Төлегенованы 20-шы ғасырдағы әйгілі әйелдердің қатарына қосты. Сонша жыл халқын әнімен әлдилеп келе жатқан әншіге елімізде де лайықты құрмет көрсетіліп жатыр. Өнер иесінің өмір жолы оңай болмаған. Біреу білер, біреу білмес, ұлы әнші еңбек жолын консерв зауытында жұмысшы болып бастаған. Апайдың өзінің айтатыны бар. Консерв зауытынан, консерваториядан бірақ шықтым ғой деп. Кемдігі жоқ даусында қазақ даласының кеңдігі жатыр. Осындай майталмандар туған халықтың ішінде біліксіз, тоғышар, жемқор, қатыгез, имансыз адамдар жүр. Тіпті олардың қай біреуіне басқару, мәселені шешу тапсырылған дегенге сен алмайсың. Мен жамбасам лапылдап дейтін ұрпақ есіктің тұтқасын ұстап тұр деген ой ғана үміттерлейді.